үйде отыру да қауіпті. Жақында тағайындалған министр вируспен күрестің жаңа шараларын түсіндірді. Енді жедел жәрдем қандай шақыртуларды қабылдайды? ПТР-тест пен дәрі тапшылығы қолдан жасалған ба? Тілшілеріміз анықтады. Бағасы ұшақтан да қымбат. Тоқтатылған коммерциялық пойыздар нақты қай бағыттарға жүрмейтін болады? Жолаушыларға билет ақшасы қашан қайтарылады? Алда айтамыз. Мәжбүрлі адам елімізде қуат көзінің құны қымбаттады. Тарифтің өсуі онсыз да жұмыссыз жүрген тұрғындарға ауыр болмай ма? Жеңілдіктер қарастырылған ба? Жауабы хабар барысында. Инста оқырманы көптің олжасы көп. Алматы облысының шенеуніктері блогерлердің демалысына бюджеттен 9 миллион теңге жұмсамақ. Билік нені көздеп отыр? Бұл туралы сәлден соң. Ақпараттық гигиенаны меңгерет. Бірінші сынып оқушылары әліппемен қатар енді цифрлық сауат ашу пәнінде оқитын болады. Оның қажетіне реформадан көз ашпаған білім саласын тағы не күтіп тұр? Бірер минуттан кейін тарқатамыз. Атамекен бизнес телеарнасының жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Студияда Қайырбек Баймырза, кеш жарық. Ел ішінде карантинді қайта күшейту туралы шешім әлі қабылданбады. Алғаш рет ел алдына шыққан денсаулық сақтау министрі Алексей Цой осылай деді. Жаңа басшы үкімет әзірлеген жаңа шаралар комиссия қарауында екен жеткізді. Қызметіне енді кіріскен Алексей Цой қауіпті індетпен қалай күреспек, ауруханадан орын таппай дәріхана жағалаған жұртқа қайтпек керек. Күні кеше тағайындалған министрдің мәлімдемесін Айзат Қайырлыбекқызы мұқият тыңдады. Жаздың сәнін сезбедік деп жүргенде, дәмін де, есін де сезбей қалдық. Бұл соңғы уақытта әлеуметтік желіде кең тараған жазбалардың бірі. Себебі қазір екінің бірінде дәл осы симптом. Кейін бұл демікпеге әкеліп, елде пневмонияға шалдыққандардың саны көбеген. Бұны министр Алексей Цой да растады. Алайда жаппай дәріханаға ағылудың қажеті жоқ дейді. Өйткені тұрғындар алып жатқан дәрілердің бірде-бірі коронавирусты емдемейтін көрінеді. Различные провокационные сообщения в мессенджерах и социальных сетях. Ғаламторда тараған ақпараттарға еріп, халық жаппай түрлі дәрілерді сатып алуда. Препараттар тапшылығы жоқ. Елде дүрбелең туындамас үшін ыстық түсіретін қосымша 70 мың ингеверин, 40 мың терафлюға тапсырыс бердік. Өңірлерге апта соңына дейін жеткізіледі. Алайда бұл дәрілер коронавирусқа қарсы ем ретінде қолданылмайды. Ал қауіпті дертті емдеуге қатысты жауапты орган қолданыстағы хаттамаға өзгерістер енгізген. Енді амбулаториялық деңгейдегі жағдайы орташа ауыр науқастарға вирусқа қарсы дәрі ретінде гидроксихлорохин мен липонавир, ритонавир препараттары қолданылмақ. Ал бактерияға қарсы емдом тек оның бар жоғы расталғанда ғана пайдаланылуы тиіс. Ендігі уақытта пациенттер стационар деңгейінде Жапония мен Ресейде COVID-19-ды емдеуде кеңінен қолданылған фавипиравир дәрісін ала алады. Пневмонияның ауыр түрінде терапия дексаметазон препаратымен толықтырылды. Дерттен күдіктеніп томографияға асыққандарға да министр ескерту жасады. Оның айтуынша пневмонияны цифрлық рентген аппаратымен де анықтауға болады. Ал ПТР-тестті енді жедел жәрдем көлігінде тапсыруға мүмкіндік бар. Количество вызовов по стране в среднем увеличилось в 1,8 раз. Ел ішінде шақыртулар 1,8-е, ал ірі қалаларда 2,5 есеге артқан. Сондықтан қазір жедел жәрдем тапшылығы туындап отыр. Бұл мәселені шешу үшін қосымша 807 көлікке тапсырыс берілді. Сондай-ақ шетел тәжірибесіне сәйкес корона таксилер іске қосылады. Жекелеген автопарктермен келісім шарт жасалмақ. Бұл ұсыныстар қазір арнайы комиссия қарауында жатыр. Жалпы карантин енгізілгелі 348 медициналық мекемеде 26 мың орын ашылған. Қазір олардың 60% бос емес. Ал Алматы мен Нұр-Сұлтандағы стационарлар тіптен 90%-ға толып қалған. Сондықтан министр карантинді қайта күшейтуді ұсынды. Алайда түпкілікті шешімді жақын арада арнайы комиссия қабылдайтын болады. Айзат Қайырлыбекқызы, Атамекен бизнес арнасы. Қазақстанда 4 апталық карантин енгізілсе, жалпы ішкі өнім 1%-ға төмендеуі мүмкін. Мұндай пайыммен экономист Мұрат Қастаев бөлісті. Оның сөзіне қарағанда, биылғы наурыз сәуірдегі карантинде еліміз жалпы ішкі өнімінің 4%-ын жоғалтқан. Қазіргі экономикалық көрсеткіш 70 миллиард долларға жетті, ал шығынның 1%-ы 1,5 миллиард долларға жуықтапты. Бұл халықтың кірісі азайып, бизнес табысынан айырылады деген сөз. Также нужно учитывать, что если локдаун даже будет снят через 4 недели, экономика... 4 аптадан кейін карантинді алып тастаса да ел экономикасы бірден қалпына келмейді. Оған уақыт қажет. Егер пандемияның екінші толқыны басталса, сыртқы нарықтарда жабылып, экспортымызға кесір тиеді. Мұнай бағасы қайтадан төмендейді. Қазақстанның экспорттық табысы азаяды және ұлттық валютаға қысым түседі.
Тест тапшылығы төңірегіндегі дүрбелең қолдан жасалған. Мұндай шулы мәлімдемені тест өндіретін жергілікті компанияның башысы Алтай Қалымбетов жасады. Сөйтсе, бизнесменнің кәсіп орнынан мемлекет бірде-бір реагент сатып алмаған. Бір қызығы 15 000 теңгелік ПТР тесттің өзіндік құны 2400 теңге тұрады екен. Отандық сынаманың бағасын бірден 6 есеге дейін шарықтатудың астарында кімнің мүддесі жатыр? Бұл мәселеге әріптесім және Әбдібек араласып көрді. Оның біліп көргені сізді бейжай қалдырмаса анық. Республика бойынша ПТР диагностикасы үшін реагент өндіретін жалғыз кәсіпорын бар. Оның жетекшісі Алтай Қалымбетовтің айтуынша өнімі бәсекеге қабілетті. Импорттық тестілерден еш айырмашылық жоқ. Кәсіпорын өз өнімін наурыздың соңында тіркеткен. Күні бүгінге дейін зертханаларға небәрі 350 дана тест сатыпты. Бұл бар болғаны 840 мың теңге. Бизнесменнің айтуынша билік өкілдері кәсіпорынға келіп, тестінің сапасына көз жеткізген. Ұзақ мерзімге келісімшарт жасауға уәде беріпті. Бірақ бәрі сөз жүзінде қалды. Планируется закупать Самрук-Казана-фармация. Самрук-Казана-фармация осы диагностиканы басқа елдерден сатып алып жатқанын естідік. Бірақ Самрук-ның техникалық талаптары біздің тест жүйемізге сәйкес келмейді. Негізінен импорттық, яғни ресейлік тестілерге бағытталған. Бізді өнімдерімізге деген сұранысының жоқтығы қынжылтады. Яғни мемлекет отандық өнімдерге басымдық бермейді. Біз енді шетелден сатып алушыларды іздеп жатырмыз. Отандық тестінің өзіндік құны 6 доллар, яғни 2400 теңге. Бұл сомаға реактив жиынтығы кіреді. Кәсіпорын тест жасауға қолданатын шикізатты шетелден тасымалдайды. Шекара жабық кезде өндірістің шығыны бірнеше есе өскен. Мысалы, реактивті қалыпты күнде 15 долларға сатып алса, карантин кезінде 500 долларға дейін көтерілген. Құтының құны 20 есеге өскен. Бірақ отандық реактивтің бағасы импорттық тестіге қарағанда 6 есеге арзан. Сарапшылардың пікірінше, жергілікті өнім мен халықты жаппай тестілеуге болар еді. На сегодняшний день создана Адал Фарм және жемқорлыққа қарсы комитет бірігіп жүйедегі заңсыздықтарды анықтау үшін жұмыс тобын құрды. Яғни Самрұқ-Қазына фармацияның сатып алулар жүйесіндегі заңбұзушылықтар анықталады. 7 шілдеден бастап 3 апта бойы тергеу жүргізіледі. Тест тапшылығын қолдан жасағандар анықталып, заң жүзінде жауап беруі тиіс. Айта кету керек, Қалымбетов осы мәселені әлеуметтік желіде жазған еді. Бұл қоғамдық дау тудырды. Тіпті денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың өзіне жетті. Енді ведомство басшысы жағдайды жеке қадағалауына алып, жауаптыларды анықтауға уәде берді. Сондай-ақ отандық өндірушілерді жүйеге кіргізетінін жеткізді. Сегодня на рынке несколько диагностических тестов. Бүгін нарықта тест жасайтын 46 зертханалық диагностикалық мекеме бар. Тестілеу жүйесіне отандық өндірушілер де тартылады. Үкімет 1,2 миллион тест сатып алуға 1 миллиард теңгені бөлді. Тест таусылмайды. Бітсе жаңас түсіп отырады. Нұрсултандағы диагностикалық орталықтың күніне 10 мың адамды қабылдауға әлеуеті бар. Тамыздың соңына дейін 20 ПТР анализатор сатып алу көзделуде. Бұл тестілеуді 2,5 есе көбейтуге мүмкіндік береді. Еске салайын, әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде 1,6 миллиард теңгеге тест сатып алынған. Оның өзіндік құны 11500 теңге. Жалпы жүйенің шеңберінде 5,4 миллиард теңгеге тест сатып алу көзделген. Мамандардың пікірінше, отандық реагенттерді сатып алса, ақша үнемделеді. Әрі халықтың қалтасына салмақ болмай, бәрін мемлекеттің өзі өтеуіне болар еді. Және Әбдібек Дәурен Қожахметов, Атамекен Бизнес арнасы, Алматыдан. Президенттің кешегі сыннан кейін болар, елімізде iDoctor деп аталатын тегін онлайн кеңес беретін сайт іске қосылды. Денсаулық сақтау вице-министрі Олжас Әбішевтің айтуынша, қазірде Қазақстанда 85 мың дәрігер бар болса, олардың 30% сырқаттанып карантинде жатыр. Дәл осы үйде оқшауланған дәрігерлер аталған сайтқа түскен сауалдарға жауап береді. Әзірге бұл іске 3 мегаполистегі, яғни Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент емханаларының медицина қызметкерлері жұмылдырылып отыр. Алдағы 2 аптада бүкіл Қазақстанды қамтитын боламыз, дейді вице-министр. Осындай мүмкіндікті біз дәрігерлерге бергіміз келіп тұр. Себебі қазір көптеген азаматтар ауруханаларға шағымданып жатыр, немесе көптеген мәліметтерді іздеген саласында антибиотиктерді мысалы таныс жолдастарын сұрап, қандай антибиотик ішіп жатсың деп, бірақ ол оның денсаулығына пайдасын әкеле ма немесе зиянын әкеле ма ешкім білмейді.
Еліміздегі COVID-19-бен күреске ресейлік мамандар тартылады. Бұдан бөлек көршіміз тест жүйесі мен медикаменттер жинақталған гуманитарлық көмек жібермек. Мұндай келісім екі елдің премьер-министрі Асқар Мамин мен Михаил Мишустиннің телефон арқылы сөйлесуінде жасалды. Бірақ баспасөз қызметі таратқан ақпаратта көмектің нақты қашан жіберілетіні айтылмаған. Үкімет басшылары сондай-ақ Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда экономика, көлік салаларындағы бірқатар мәселелерді Еуразиялық альянс аясындағы әріптестікті сөз етті. Елімізде үш жолаушылар пойызының қозғалысы тоқтады. Дегенмен бұған коронавирус емес, аталған бағыттардың коммерциялық тұрғыдан тиімсіздігі себеп. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының хабарлауынша, Тальго вагондарынан жасақталған пойыздарға қазір сұраныс жоқ. Тұрғындар билеті қымбат көліктің орнына әлеуметтік пойыздарды жиі таңдайтын болған. Атап айтқанда, 1 шілдеден бастап Нұр-Сұлтан-Атырау, Нұр-Сұлтан-Орал және Алматы-2 Нұр-Сұлтан бағыттары бойынша коммерциялық пойыздар қатынауын тоқтатады. Алдын ала билет алып қойған жолаушылар ақшаларын толық көлемде қайтара алады, немесе экранда көрсетілген басқа уақыттағы рейске ауыстыру мүмкіндігі бар. Әлеуметтік пойыздарға сұраныстары көп болғандықтан біз көбінесе акцентті осы әлеуметтік пойыздарға бөліп отырмыз. Сондықтан қазақстанда коммерциялық пойыздарға сұраныс аз болғандықтан уақытша осы үш пойызды тоқтатып отырмыз. Егер де алдағы уақытта бұл коммерциялық пойыздарға сұраныс көп болып жатса, әрине алдағы уақытта біз оларды іске қосатын боламыз. Шығыс Қазақстанда вирустың өршу көрсеткішін тоқтату үшін қайта шектеу режимі енгізілмек. Бірақ бұл жолға карантин жартылай қағидатымен жүргізіледі. Яғни, жұрттың бір жартысы далаға шыққанда, енді бір бөлігі үйде отыру шарт. Ал сыртқа шығу ережесі тақ және жұп сан талаптарымен орындалады. Түсіндіріп айтсам, күнтізбенің жұп саны түскен күні көшеге тек нөмірі жұп санмен аяқталатын көліктердің ғана жүруіне рұқсат. Сәйкесінше тақ санды да осылай. Тұрғындар да осы принципті ұстануға міндетті. Олардың далаға шығу үйлердің нөміріне қарай жүргізіледі. Өңір басшылығы мұнымен транспорт трафигін азайтып, вирустың тарауын бәсеңдету ниетте. Бірақ оған кәсіпкерлер қауымы әдеттегідей қарсы. Опять же, с этих предпринимателей... Тағда кәсіпкерлерге жеңілдік жасалмауы мүмкін. Жалдау ақысында төлеуден босатылмайды. Егер шектеулер қойылса, кім жұмыс істейді, еңбек ақыны қалай өтейміз деген мәселе тұр. Пандемия кезінде пиарға қыруар қаржы шығындамақ болған. Алматы облысының әкімдігі Ала көлге турист тартып, насихат жасау үшін 9 миллион теңгеге лот қойып тендер жарияланған анықталды. Мемлекеттік сатып алулар платформасындағы тапсырысқа қарағанда, қосымша ноутбук сияқты қымбат техникалық құрал жабдықтарға да сұраныс беріліпті. Сөйтсе, бұл аймаққа жарнама жасау үшін шақыртылатын блогерлерге берілетін сыйлық екен. Іс-шараны ұйымдастырушы аймақтық ішкі саясат басқармасы болған, бірақ қоғам арасында шу туғаннан кейін әкімдік 9 миллион теңгенің тендерінен түбегейлі бас тартуды ұйғарыпты. Мы как бы отслеживаем трендовые публикации. Бізге біреу келді. Біз трендтік жарияланымдарды көзқарастар мен тақырыптарды бақылаймыз. Олар қандай тақырыпты жақсы жазатындығын материалды қалай ұсынады. Бұны дұрыстап қадағалау үшін әрине қоғамның назарын аударту керек. Қоғамның әртүрлі қоғамдық белсенділер қатысу керек көптеп. Сонымен бірге үкіметтің тарапынан тағы бір қосымша механизмдерді қарастыру керек осыны. Қазіргі жағдайларға байланысты қандай шығындар керек емес екенін. Депутаттар демалысқа кетті. 6-шы шақырылымның 5-ші сессиясы аяқталғаны қос палатаның бірлескен отырысында жарияланды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин коронавирус жұқтырып, оқшауланып жатқандықтан жиында вице-спикер Гүлмира Исимбаева жүргізді. Сонымен биыл мандаты барлар мақұлдап үлгерген 100-ге жуық заңның негізгілері қандай? Жалпы отырыстар несімен есте қалды? Халық қалаулыларынан сөз естіген шенділер кімдер? Ол жайында Жалғас Зинұлы айтып беруге дайын. Жалғас, қайырлы кеш. Өткенде ғана парламент ашықтықтан айырылды деп едік. Мәселе шешілді ме? Армысын, Қайырбек? Жоқ, шешілмеді. Парламент өз жиындарын тікелей эфирде көрсетуді қойды. Мәселе әлі өзекті. Депутаттар демалып келгесін жұмыстарын жасырмай ашықтыққа көшер деген үміттеміз. Қос палатаның жұмысына жекеше тоқталсам,
Мәжілістің 41 жалпы отырысында 296 мәселе қаралған, Сенаттың 25 пленарлық жиында 165 мәселе талқыланған. 5-ші сессияда палаталар 161 заңның 98-ін қабылдаған. Оның 86-сына президент қол қойып, құжат күшіне енді. Осы сессияда мәжіліс біраз жұмыстарды атқарды. Оның ішінде бұл жерде біз өзіміздің экономикамыздың дамыту, яғни индустрияландыру, инновациялық даму деген сияқты мақсаттарға, халықты жұмыспен қамту, шағын және орта бизнеске қолдау көрсету сияқты мақсаттарға қаржы бөлдік. Осылайша депутаттар біразды тындырып тастады дейді. Сессия естен есімен қалды десек, сәуірдің 15-інде ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов бизнес ахуалды жақсарту туралы заңын таныстырған. Жалпы заң қолдау тапса да депутаттардың дегбірін қашырған тұсы болды. Онда техникалық жағынан күрделі емес құрылыс нысандарын салуды, салуда жобалық сметалық құжаттама әзірлеумен сараптамадан өткізуді алып тасталатыны айтылған. Мұндай объектілерге 5 қабаттан аспайтын тұрғын үйлер, 600 оқушы сиятын мектептер мен бір қабатты түрлі нысандар жатады. Әлеуметтік маңызды ғимараттарды құжатсыз, тексерусіз сала беруге рұқсат беретін заң Нұрлан Нығматулинге ұнамаған болатын. В обосновании разработчики, ничуть не сомневаясь, пишут, что такие объекты, цитирую, не предусматривают многочисленных посещений и постоянных пребываний людей. Один только вопрос. Хоть кто-нибудь из руководителей министерств, ведомств читал то, что он подписывал и отправлял сюда в мажилис? Нұрлан Нығматулин сол айтқанынан бір ай бұрын наурызда неге депутаттардың біразы ғана отырғанын түсіндірген. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұйғарымымен 65 жастан асқандарға жұмысқа келмеуіне кеңес берілген. Ал парламентте пайғамбар жасына жетіп, тіпті асып кеткендер жетерлік. Сол күні мәжілісте бейбіт жиындар туралы заң мақұлданған. Митинг, шеру, пикеттерде халықтың жүріп тұруы айтылған. Ең бір өзгешелігі, егер тәртіп бұзылса, шерушілер ғана емес, жергілікті билік те жауапқа тартылады. Шектеулер тізілген ұзын саны 15 пункті бар. Депутаттар бұл тым көп деп шағымданды. Заң жобасында ережелер көп. Ұйымдастырушылардың аты жөнінен бөлек байланыс нөмірлері сияқты жеке бас мәліметтер алынады. Жиынның мақсаты регламенті, тақырыбы және өзге де талаптар алдын ала белгілі болуы тиіс. Ұйымдастырушылар негізсіз қағидалар үшін алтын уақытын жоғалтуы мүмкін. Мәселен, шақырылатын журналистердің тізімі де берілуі керек делінген. Бірақ тілшілер өздері ақ келеді. Жалпы 2020 жыл пандемия жылы десек, 2019 жыл лотерея кезеңі деуге келеді. Былтыр эстрада жұлдыздары мен танымал спортшылар да жарыса ұтыс ойнатқан. Көлікпен пәтер жарыстырғандарды тоқтату үшін заң мақұлданған. Онда заңсыз бәс ойнатқандарға 200-ден 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынатын айтылған. Алайда заңды таныстыра келген мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұловадан жауапкершілікке кім тартады дегенде, ол құқық қорғауға ешбір қатысы жоқ бірыңғай оператор Сәтті Жұлдыз компаниясы деп абдырап қалғанды еске салайық. Оператор лотереи, который на сегодняшний день является Сәтті Жұлдыз, является заинтересованным лицом, проводит эту работу. Сейчас, минутку. Четко назовите, так кто будет выявлять вот эти факты и составлять административные протоколы? Сәтті Жұлдыз, что ли? На сегодняшний день выявляет, мониторинг проводит Сәтті Жұлдыз. Стоп. Стоп. Ну, на самом деле здесь есть вещи, которых нужно, которые требуют доработки. Пожалуйста, заместитель генпрокурора Марат Пуратович. Нет, это чисто государственные функции. Конечно, государственные функции. Как вы можете их передать компании? Быйыл көпті сергелденге салған уақыт болды десек те, былтырғы жылдың да өз қиыншылықтары болды. Арыстағы жарылыстан кейін парламент жаңа заң мақұлдаған. Соғыс жағдайымен әскери қоймаларға қатысты құжатты даярлау қиынға соққан сияқты. Мәжіліске де кешігіп келді. Еліміздегі 58 қару жарақ сақтайтын қойманың 18-нің жанында жолдар мен үйлер салынған. Ал қорғаныс министрлігі әзірлеген құжатта елді мекендер мен қойманың арасы сол 400 метр тыйым салынған ауданнан 3 шақырым деп көрсетілген. Алайда жаңа заманның снарядтары мен қарулары одан да алысқа ұшады. Тағы бір арысты күтіп жүрсіңдер ме деп жауаптыларға сын тағылған. В июне прошлого года произошло, до сегодняшнего дня вы ничего не сделали. Следующая рысь ждете, что ли? Она у Совета Кумет на заманном калган 400 метров.
реактивный снаряд 3 километр. Болды сонымен бәрі қалды. Ал ел арасында да парламентте де қызу талқыланып, бір қатар керегар пікірлер айтылған құжат ол халық денсаулығы туралы заңы. Сол кездегі денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов оны мәжілістен өткізіп, алайда сенат кері қайтарып жіберген. Артынша Біртанов коронавирусқа шалдығып қалып, одан кейін Нұрлан Нығматулин де жұқтырып алған. Әйтеуір міндетті ме, ерікті вакцинациялау, дәрігерлерге кедергі келтіргендерді жауапқа тарту, сол сияқты нормалары бар заң мақұлданды. Сондай-ақ депутаттардың өзіне тікелей қатысты құжат, ол сайлау мен саяси партиялар туралы заңы бар. Ол бойынша партия құрамындағы жастар мен әйелдердің үлесі 30%-дан кем болмауы тиіс. Сонымен бірге партия құру үшін қажетті өкіл санын 40 мыңнан 20 мыңға азайту бекітілген. Енді қысқаша айтып өтсек осы. Қайырбек, сөз кезек өзіңде. Рахмет Жалғас, еске салайын, демалыс кеткен депутаттар туралы Жалғас Зейнолла айтып берді. Елімізде электр энергиясы қымбаттады. Оның өндіруші 44 ұйымының 34-і тарифті көтерген. Осылайша 9-ында бұрынғы баға сақталса, тек біреуінде керісінше төмендетілген. Мұны электр энергетикасын дамыту департаментінің директоры Айдос Дәрібаев айтты. Оның пайымынша электр энергиясына шекті тарифтерді қайта қарау шамамен 27 мың жұмыс орнын сақтап қалуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар осы жылы энергия өндіруші ұйымдарға байланысты емес шығындар ұлғайған, ал станциялардың тозу деңгейі жылдан жылға артып келеді және қазіргі уақытта шамамен 60%-ды құрайды. Мұндай жағдай электр қуатын көрші елдерден алуға және оған жылына 8 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсауға мәжбүрлейді. Өз кезегінде бұл электр энергиясының түпкілікті бағасына әсер етеді. Осыған байланысты Қазақстанның энергия өндіруші ұйымдары сәуір айында шекті тарифтерді топтар бойынша түзетуге өтініш беріпті. Оларды қарау кезінде министрлік әрбір жағдайды жеке қарастырған. При этом хочу отметить, что среднее увеличение предельных тарифов на электричество... Электр өндіруші ұйымдардың шекті тарифтері өзгерген кезде, статистикалық орта пәтерлер бойынша түпкілікті тұтынушылар үшін электр энергиясының орташа чегі айына шамамен 200 теңгеге ұлғаюы мүмкін. Ал электр энергиясының өзіндік құны қажетті шығындарды өтеуге жеткіліксіз. Бүгінде энергия өндіруші ұйымдар көмір кәсіпорындарына 3 миллиард теңгеден астам қарыз. Алайда бұған дейін жылда бұл көрсеткіш 200 миллион теңгеден аспайтын. Сонымен қатар газ компаниялары алдындағы қарызда шамамен 6 миллиард теңгені құрап отыр. Ал электр станцияларындағы шекті тарифтерді уақытылы түзету, оларды жаңғырту бойынша жұмыстарды бастауға, жөндеу жұмыстарын жүргізетін компанияларға алдағы күзгі қысқы кезеңді сәтті өту үшін және ағымдағы жылдан бастап авариялық жағдай оларды азайтуға мүмкіндік береді. Көлеңкелі экономикаға мейлінше тосқауыл қоя алдық. Бүгін үкімет отырысында салық жүйесіндегілер осылай деп мақтанды. Қаржы министрінің бірінші орынбасары Берік Шолпанқұловтың айтуынша, мемлекет қазынасына түспей жасырын жолмен кетіп жатқан ақша мөлшері 10.7%-ке азайтылған. Былтырғы жалпы ішкі өнім көрсеткішімен салыстырғанда бұл 23.6%-ға тең. Мәселен, салықтық жалтару фактісі ең көп тіркелетін аймақ Қытай шекарасындағы есеп айырмасы 48%-ға дейін төмендеп отыр. Нәтижесінде 2019 жылы салыққа қосымша 236 миллиард теңге түскен. Әйтпесе 2017 жылы екі ел арасындағы тауар сәйкессіздігі 60%-ті көрсетіп келіпті. Бірақ үкімет пен атамекен қорытынды әзірге екі түрлі болып тұр. Фин, прокомментируйте вот данные по динамике расхождения данных по торговле с Китайской Народной Республикой. У нас совсем другие данные. Атамекен пользуется значит, недостоверным источником? Или у вас же правильные официальные данные? Да, мы же официально обмениваемся с китайской стороной. И на сегодняшний день было зафиксировано в том, что мы снизили до 48% расхождения. Бұл уақытта жылжымайтын мүлік бойынша есеп айырысу шарттары өзгертілді. Енді мұндағы сату және сатып алу процестері толықтай электронды форматта жүргізілуі тиіс. Яғни қолма-қол ақша деген болмайды. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрайымы Мәдина Әбілқасымованың айтуынша, бұл 25 маусымда президент қол қойған цифрлық технологияларды реттеу заңына сәйкес енгізіліп отыр. Ондағы мақсат қаржылық қауіпсіздікті сақтау, терроризм мен күресті күшейту. Қазір 13 банкте жеке азаматтар үшін қашықтықтан шот ашуға мүмкін. Былтыр интернет ресурстары мен телефон банкинг арқылы жүргізілген транзакция 8 триллион теңгені құрапты. Агенттік аталған талаптарды қайта қарады. Клиенттерді қашықтан тексеру тәртібі жеңілдетілді. Енді азаматтар банк шотын банктердің бөлімшелеріне бармай, электрондық цифрлық қолтаңбаны, биометрия құралдарды немесе төлем карточкасының деректемелерін пайдалану арқылы аша алады.
Пандемия кезінде халықаралық валюта қоры 70 елге несие берді. Мөлшері 50 миллиард долларды құрайды. Бұл туралы қор директорының орынбасары Тао Джан Астана Finance Days панелінде өткен дискуссияда айтты. Сөзінше ең ірі борышкер Украина елі, мемлекет 5 миллиард доллар көлемінде қарыз алған, жалпы қор 20 елдің орталық банктерімен ынтымақтастықта жұмыс істеп отыр. Мақсат қазіргі дағдарыс кезінде экономикалық жағдайды тұрақтандыру. Десе де эпидемия қатты өршіген Қытай мен Италияда керісінше 1% өсім байқалып отыр. Ал осы кезде инвесторлардың көп шаруалары өз пайдаларына шешілді, дейді халықаралық сарапшылар. Тіпті пандемияның арқасында бірқатар мемлекеттердің 5 жыл алға жылжығандығын алға тартып отыр. Енді әлемді жайлаған індеттің көзі жойылған соң экономиканың моделі өзгеріп, мамандар цифрлық және экологиялық таза негізде жұмыс істейді деп күтілуде. Во времена кризиса мы... Дағдарыс кезінде біз дамушы және дамыған мемлекеттерге көңіл бөліп отырмыз. Бір жарым айдың ішінде 70 елге несие бердік. Эпидемия басталатын кезде біз экономиканың құлдырап бара жатқанын сездік. Мәселен, әлемдегі сауданың өндірістің көлемі азайды. Сондай халықаралық валюта қорының келесі жылға дейін кедей мемлекеттерден қарызды қайтаруды талап етпейтіні белгілі болды. Ұйым төлем жасауға арналған мораторий уақытын созу туралы шешім қабылдады. Себебі қазір дамыған елдердің экономикасы дағдарысқа ұшырап жатыр. Әлжуаз мемлекеттердегі жағдай тіптен қиын. Негізінен қарызды қайтаруды қоя тұру мерзімі жарты жыл болатын. Қалыптасқан жағдайды негізге ала отырып, валюта қоры оның мерзімін ұзартты. Енді кедей елдер келесі жылдың соңына дейін несиені де оның өсімін де төлемейді. Халықаралық валюта қоры оларды індеттен арылту үшін көмекке 20 миллиард доллар бөлетінін хабарлады. Қытай ақштың Гонконгтегі жағдайға қатысты салған санкциясының салдарынан 1,1 триллион доллар шығын көруі мүмкін. Себебі енді шығыстағы көршіміздің мемлекеттік банктері америкалық қаржы жүйесінен шеттетіледі. Қытай шенеуніктерімен байланыс орнатқан қаржы ұйымдарының барлығы қара тізімге ілігеді деп хабарлайды Bloomberg сарапшылары. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бүгін ақш көрсеткен қысымға қарамастан Қытай парламенті Гонконгтегі ұлттық қауіпсіздік туралы заңды қабылдады. Ол ертеңнен бастап күшіне енеді. Демек, америкалықтардың да санкциясы күшейіп, шығыстағы көршіміздің қаржылық ұйымдары қып-қызыл шығынға ұшырайды деген сөз. Заң мәтіні жергілікті басылымдарда жарияланады. Оған сәйкес мемлекеттік билікке қарсы шыққандар қатаң жазаланады. Гонконгке қатысты осы құжаттың қабылдануына батыс елдері қарсы болған. Олар қаржы орталығының тәуелсіз автономия болғанын қалайды. Алайда Бейжіңдегі билік мұны елдің ішкісіне араласу деп санайды. Былтыр жаз бойы Гонконгтегі наразылық шерулері өршіп, демонстранттар полицияға қарсы шыққан еді. Айғай-шу қыста індет басталған соң тоқтаған болатын. Енді дау қайтадан өршімеске кепілдік жоқ. Қытайдың өндірістік коммерциялық банкі, ауыл шаруашылығы банкі сияқты ірі кредиторларының банкаралық байланыс орнатқанда алған қарыздары мен депозиттері бар. Оның көлемі 1 триллион доллардан асады. АқШ заңына сәйкес қаржы ұйымдары қара тізімге іліккен шенділермен байланыс орнатса, ірі көлемде айыппұл төлеуі тиіс. Бұл жаһандық деңгейде жұмыс істейтін банктер үшін ауыр соққы. Мәселен, санкция кесірінен былтыр бір банк 600 миллион доллар шығынға ұшыраған. 5 жыл бұрын BNP Paribas Суданмен байланыс жасаған үшін 8,9 миллиард айыппұл төлеген еді. Осыны ескерген сарапшылар Трамп әкімшілігі қарап қалмайтынын, Қытайға қарсы қысым уақыт өткен сайын үдей түсетінін айтады. Жалғастырамыз. Енді бірінші сыныптан бастап әліппемен қатар цифрлық сауат ашу пәні де оқытылатын болады. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов келер жылдан бастап оқу бағдарламасына осындай талап енгізбек. Айтуынша, бұл балалардың соңғы технологиялық трендке ілесуіне мүмкіндік береді. Ол үшін елімізде облыс орталықтарында жаңадан 25 арнаулы IT лицей ашу жоспарланып та, сондай ақ 447 STEAM зертханасы мен 2000-ға жуық робот техникасы кабинеті ұйымдастырылады. Қазір ақпараттық технологиялар пәні 5-ші сынып бастап оқытылып жатыр. Сондықтан енді 2021 жылдан бастап цифрлы сауаттылық пәні 1-ші сыныптан бастап енетін болады. Балалар осы мектепте оқығанда алгоритмді, ақпараттық гигиена мен қауіпсіздікті, скрэч, кодтау тілін үйренеді, және де STEM, 3D принтинг, робототехника негіздерін үйренетін болады.
Қарағандыда Веснянка өзенінің алқабына қоқыс төгу тоқтатылды. Жергілікті билік осы күнге дейін өндіріс қалдықтарын шығарып келген құбырды алып тастады. Негізінен құбырды бөлшектеу туралы шешім осы жылдың көктемінде шығарылған еді. Айта кету керек, көмір байыту кәсіпорнына шығарылған зиянды заттар 4 жылдың ішінде 15 гектарға жуық жерді қара түске бояған. Осыған дейін зауыт өкілдері құбыр біздікі емес, фабрика мүлдем зиянды заттарды сыртқа шығармайды деп ақталған еді. Қазір осы жағдай бойынша облыстық экология департаментінің қызметкерлері судан және топырақтан сынама алып, зерттеу жұмыстарын қолға алған еді. Нәтижелер 20 күннен кейін белгілі болады. Ал құбырды алып тастау туралы шешім журналистер мен экологтардың араласуынан кейін дереу қабылданды. Ситуация с загрязнением реки Веснянка. Веснянка өзенінің мәселесі ұзақ уақыт бойы шешілмей келді. Қазферик кәсіпорны құбырдың барын жоққа шығарып, тәулігіне бірнеше мәрте жасыл алқапқа өндіріс қалдықтарын төгіп келді. Тіпті оған сот шешімі де кедергі бола алмады. Ал енді бұның бәріне тоқтау қойылды. Қоғам мен бақ өкілдері осы мәселеге бет бұрған соң құбыр дереу алынып, қоқыс төгу тоқтатылды. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Еске салайын, ғаламтордағы сайтымыз inbusiness.kz, әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар. Кіріп оқи жүріңіздер, тіркелуді ұмытпаңыздар. Хабарымыздың келесі шығарылымы орыс тілінде эфирге шығады. Оны сіздерге әріптесім Галина Гаджут таныстырады. Мен сіздермен ертеңге дейін қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.